Салан кәскери патриоттық клубының мүшелері Серебряный бор жазғысы ауқтыру лагерінде қонақта болды. Олар осы жерде тынығып жатқан балалардың екінші дүниежүзілік соғыста шайқасқан майдангерлердің ұрыс даласында қолданған түрлі дүниелермен таныстырды. Әскери қимылдарды көрсетті. Әріптесім Тоғжан Ақмағамбетова жалғастырсын. Бұл жерде сұрапыл соғыстан табылған дүниелердің бір кішкентай бөлігі ғана көрсетілген. Мұндағы экспонаттар солдаттардың майдан даласында қолданған құрал жабдықтары мен қару жарақтарының нағыз өздері. Яғни ата-бабаларымыздың Ұлы Отан соғысы жылдарындағы ұрыста қолданған дүниелері. Осы баға жетпес жәдігерлердің барлығында Салан әскери патриоттық клубының мүшелері іздеп тапқан. Бүгінде осы тарихи мұралармен танысуға Серебряный бор жазғы сауықтыру лагерінің демалушылары да мүмкіндік алды. Мы стараемся нравиться наших солдат. Біз ұрыс даласында шайқас майдангерлердің тұрмыс жағдайымен кеңінен танысамыз. Олардың қалай және кімен танысқанын, не киіп, не жегенін зерттеп, қазба жұмыстарын жүргіземіз. Табылған дүниелерді өзіміздің мұражайға жинақтаймыз. Осы жолға іздестіру шаралары кезінде ерекше жәдігер таптық. Ол 80 жылға жуық жер астында сақталған артиллериялық минаны сақтайтын және оны тасымалайтын құрал. Осыдан бөлек Салан тобының мүшелері жазғы демалыс орнында тынығып жатқан балаларға өздерінің әскери дайындықтарын көрсетті. Олар шапшандық пен еттілікті қажет ететін түрлі жаттығулар мен балғындарды таң қалдырды. Шара маған өте ұнады. Бүгінгі әскери жаттығулар, әскери дайындықтар маған өте ұнады. Мен болашақта әскери адам болғым келеді. Маған қыз балалардың алысқан жерлері қатты ұнады. Менде олар секілді осындай амал тәсілдерді үйреніп алғым келеді. Өйткені болашақта пайдасы теріне сенемін. Қазіргі таңда Салан әскери патриоттық клубында 25 ұл-қыз бар. Олар өз кезегінде соғыс жылдары іс-түссіз жоғалған 1000-ға жуық азаматтардың есімдерін анықтауға септескен. Тоғжан Ақмағамбетова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.